Биыл Шымкентте 1600-ден аса жұмыссыз азамат кәсіптік білім алады. Оларға сұраныс жоғары мамандықтарға тегін оқыту көзделген. Тіпті шәкіртақы да қарастырылған. Қазір қала тұрғындарын кәсіптік курсқа тіркеу басталды. Ниет білдіруші бір ай теориялық және екі ай практика жүзінде білім алады. Ал өзі оқыған мамандық бойынша жұмыс істей алмаса басқа кәсіп түрін таңдай алады. Биыл аталған ұлттық жоба аясында 33500 адамды жұмыспен қамту жоспарланған. Қазір таңда тігіншін оқысы келеді, кондитер мамандығын оқысы келеді, авто ер азаматтарымыз жаңағы дәнекелеуші сварщик дейді, сосын авто механик, авто электрик мамандықтарын оқыту осы қазір бізде сұранысы көп. Қазір таңда 1000-ға жуық өтінімдер жиналды азаматтар, осы мамандықтар бойынша оқимыз деген.